Мешітті халық өздері салып жатыр. Ауру балаларды өзіміз емдеп жатырмыз. Үй жоқтарға үйді өзіміз алып беріп жатырмыз. Бүкіл халық ақша жинап та. Коронавируспен ауырып жатыр еді, оны өзіміз емдеп, енді аппаратты өзіміз алып жатырмыз халық. Енді бұйыртса коронавирус біткеннен кейін Астанада Қабанбай Батырдың көшесін оңдау үшін Қытайдан ақша сұраймыз деді ғой. Соны сұратпау керек жоқ. Өзіміз оңдап береміз, ақша жинап. И так народ все сам делает. Мынаны тағы көшіріп алады ғой. Көшіре берсін. Ну, я не знаю. Салют – это вообще салют. Ребят, это перебор. Астанада дос бала звондайды ғой. Досының әкесін өліп қалды түсте. Соны кешке моргқа барып алып үлгере алмадық дейді да, 6 күн. Таңертең 7 күн аласыңдар деп. Адам көп өткен. Сөйтіп қайғырып отырсақ терезеден деп жатқан кезде терезеге қарап, я жыларымызды, я ашуланарымызды білмей, просто мына дауысты тыңдап отырып қарадық дейді ғой. Ауыр ғой. Қандай ауыр. Жанып кеткім келеді ғой сол жерде. Просто бұл енді, как сказать, ну это предел просто. Именно 6 шілдегі дәрігерлерді көңілін көтереміз. Дәрігер көңіл көтергенше зарплатасын көтермейді. Халықтың иммунитетін дәрігерлердің зарплатасы. Сол салютқа кеткен ақша біраз дәрігердің көтеріп тастайын деп тұр ғой. Ол еще салют атылмаса болмайтын болды дейді. Ол айран бет ашып кететін.